Selametsizdir. Bu sabahımızda biz YİP және кейс туралы айтамыз. Біз әлемдегі елдердің қатарына қарайтын болсақ, тәуелсіздік алған жылдарында кейбіреуі нал деп жазылған. Енді бұндай жағдайда біз программистер түсінеміз. Ал енді жай халық түсінбеуі мүмкін. Сондықтан біз бұны көрсеткенде таңдау жасауға тура келеді. Мысалы, біз алдымен әлемдегі елдерде аты менен және тәуелсіздік алған жылын көрсеттік. Мына жерде ин деп ердік. Аты мен тәуелсіздік алған жылын осыны тексеріп, біз сайтымызда немесе бағдарламада көрсеткен кезде біз мына нал дегенді халық түсінбейді. Ал енді халық нені түсінеді дегенде, халық мына жерде ортаңғы сызық болса түсіну мүмкін, не болмаса бос қалса түсіну мүмкін. Біз өзгертуіміз керек. Сондықтан мына жерде таңдау жасауымыз керек. Біз бұрын C# тілінде үйренгенбіз, YIP деген. YIP деген мына жерде былай жазылады. Жақсы ашылады. Сосын осы in деп ер is null болса, онда бүтір осы жазылады. Яғни бірінші шарты жазылады. Бірінші параметріне шарты жазылады. Одан кейін осы шарт орындалса, егер null болса, біз былай жазылады. Null болмаса, онда in деп ердің өзі көріне берсін. In деп ердің өзі көрінсін. Осылай жазақ не? Енді мынау жай халыққа түсінікті болуы мүмкін. Мысалы, мына елдердің аты, сосын тәуелсіздік алған жылдар. Мына жерде біз as яғни елдердің аты, сосын тәуелсіздік алған жылдар. Ал енді мына жерде белгісіз, я болмаса оларда өте ерте тәуелсіздік алған болса, оларда осындай белгіменен белгілей салу керек екен. Бұны халық түсінеді. Жаңағы нал дегенді түсінбеуі мүмкін. Осы секілді кейбір жағдайларда біз осындай шарттармен жазамыз. Енді қазір біз тек қана нал болғанын тексеріп отырмыз. Егер олай ондай тек қана нал екенін тексеретін болсақ, онда ол басқа әдіс бар. Егер if null деген, мысалы, жерде if null деген басқа function бар. Егер if null болса, онда жаңағы көріп, мына жерде if null деген in деп ер сосын осылай ғана жазсақ не? Және де ұқсас нәтиже. Бұндағы айтпақшысы, егер мына индепиер налған нал болса, онда мынаған ауыстыр деген сөз. Мына жерде бір параметр аз жазасыз бұлай болғанда. Ал енді тағы бір түрлісі бар. Ол тіпті де қызықты. Нал ип деген бар. Мына жерде керісінше жазасыз. Нал ип. Бұнда егер мына жерге жазған параметріңіз мысалы налға тең, мына жерде мысалы 1919-ға тең болса, біз міне қарайық, міне Афғанстан 1919 жылы тәуелсіздік алған екен. Егер осы 1919-ға тең болса, бұл нал болады. Көрдік міне, налға айналды деген сөз. Бұл керісінше істейді. Жаңағы біз ипті мына жерде мысалы мынаны налдан басқаға көрсетейік деп істейміз. Мысалы мынада егер осы жазған екінші параметрге тең болса, мына онда нал қылып көрсетеді мына жерде. Енді бұның да кейде керегі болады, бірақ енді бұл көп адам шатастырады. Сондықтан осы ип арқылы таңдау жасап көрсеткен дұрыс. Мына екеуі кейде
көбісі бітпейтін адам үшін бір қараған кезде екеуі бір нәрсе екен деп ойлап қалуы мүмкін. Сондықтан басқаларды шатастырмау үшін көбінде біз епті қолданамыз. Мына екеуін де оншалықты қолданбаймыз. Ал енді бұл ептің селекте қолдануы. Ал енді еп жаңағы біз бұрын үйренген function ішінде қалай қолданады. Біз оны бір function жазалық. Немесе мына жерде бар екен біз болмаса егер drop function heap exits егер бар болса осындай function қосынды деген әдісімізді жаза берейік егер бар болса өшірейік сосын create function деп жаңадан құрамыз және де ұқсас қосынды содан кейін параметрін жазамыз параметрін біз int жаңағы аты бірінші сыйпыр сосын num 2 returns сосын бұда да ұқсас int begin және end біз бірақ мына жерде айтуымыз бойынша delimiter қосуымыз керек delimiter мен қайта қайта айтпаймыз енді осындай бір қосынды жаздық сол кезде енді біз таңдау жасайтын жағдай болуы мүмкін біз екі өзіміздің жазған қосынды деген функциямызда егер таңдау жасалық яғни менің ойымда number 1 нөлден кішкене болса онда нөлге тең деп жазалық онда then сосын біз әнді іптеп осы іпті аяқтастыруымыз керек енді ортасына барып біз жаңағы set number 1 тең нөл деген яғни бұл енді біздің C sharp тілінде үйренген мынау мен қарайлас егер яғни егер number 1 кішкене нөлден болса онда number 1 тең нөл деген яғни минус 1 болса нөлден төмен сандар болса нөлге тең деген сөз ал енді бұны осы MySQL де осылай жазады яғни егер дегеннен кейін мына жерде біздің жаңағы логикалық таңдауымыз келеді одан кейін зын деген біздің мына жердегі ұлы жақтарының басталу деп түсінсек болады одан кейін әнді еп деген арқылы осы епті аяқтастырамыз сосын барып нүктелі түрменен жаңағы осы жалпы ұлы жақшамызды аяқтасты деп түсінсек болады мына жерде мынау осы нүктелі түр арқылы аяқтасты деп түсінсек болады негізінен ұқсайды егер мәлім шарт қанағаттанса онда мәлім операторды атқар деген сөз яғни осы арада біз number 1-дің мәнін өзгерттік деген сөз енді осыдан кейін барып біз астында select қосынды сосын мына жерде 10 20 деген сияқты жазамыз енді жалпы көрейік міне мынада қазір return деген жоқ деп тұр яғни мына жерде біз return number 1 қосылған number 2 енді көрейік мынаған әдетіміз бойынша детерминист қоспай кеткенбіз міне 30 деп отыр яғни дұрыс деп тұр ал енді біз мына жерге минус 10 десек бұл 20 шығуға тиісті 20 шығып отыр ол да дұрыс деген сөз осылай таңдау жасауға болады енді біз
İp boğan yerde as ip boğatın biletimiz. Yani ne yerde as ip degen bu da ki kosluk yazıladı. Nasıl işaret edildi? Baya yazıladın. As ip deyip. Osa yazıladın. Halinde de kosluk yazıladı. Tağıdamla endi ipten. Canağı aslında yazıladı. As ip bir misal. Number bir ülken bolsa yegerde. Ülken bolsa, ondan ülken bolsa, onda sın sosun barıp mürsün yerge set number 1 teng 11'ге тең дейсіз алдық. Бұның мағынасы мына C# тілінде үйренген. Егер number 1 үлкен болса, ondan onda biz number 1 teng 11 deyik. Енді осылай жазылды дейік. Енді барып біз көрейік. Мысалынан 11'den үлкен сан жазар болсын үшін. Яғни 12 дедік. Міне 31 болып тұр. Яғни біз міне жердегі 10'dan үлкен болған себепті 11'ге өзгертіп жіберді. Сондықтан мына 20 мен 12'nin қосындысы 31 болып отыр. Ал енді бұл жалғасты кете береді. Егер тағы да S ip бар болатын болса, біз мына N ip-тің үстіне жазуымыз керек. Ұқсас, яғни S ip егер немесе сосын жаңағы былай жазуға бола береді жалғасты. Бұны айтудың қажеті жоқ. Менше осы екеуі жетеді деген сөз. Бұл енді ip S-нің қолдануы. Ал ip мына жерде бұл select-тің ішінде мына жерде параметрінде ғана қолданады деке. Яғни енді мына жерде ip сөзсіз end ip боп аяқтасу керек. Ал мынарадағы end ол басқа мағынада. Ал мына жерде end ip ол басқаша. Ал енді біз тағы да бұрын үйренгенбіз. Кейде күрделі болып келеді. Сондықтан біз кейбір жағдайларда біз switch case арқылы істейтінбіз. Біз C# тілінде үйренгенде еске алайық switch сосын мына жерде бір мәлім сырттан бір параметр келетін. Мысалы number 1 болсын. Сосын case мәлім санға тең болса, мысалы 1'ге тең болса, сосын break дейміз. Осылай жазылатын. Case 1 деме, case 1 деме деген секілді. Ал бұлда жаңағы мысалы кейс 2-ге тең болса, кейс 3-ге тең болса деген секілді жазыла беретін. Ал енді олда біздің мына MySQL де бар. Біз мыналарды тіке өзгертіп керек. Егер кейс болса мына жерде, егер кейс ол үшін жақсы ашу керек. Кейс біз былай істейік, мына жерде жақсы ашалық, содан кейін барып көрелік. Бұда кейс деп жазылады. Егер индеп ер бола тең болса, одан кейін when неге бұл енді жаңағы null-ға тең болса, онда зын мына жерге мынаны жазамыз. Ал енді олай болмаса else болса, онда indep yer-дің өзі бола берсін десек, мына жерде indep yer. Сосын біздің жаңағы жақшамыз аяқтасты. Сосын бұны end деп аяқтастыруымыз керек. Осылай жазылады. Яғни мынан алдыға жазыстық. Бірінші кейс дегеннен кейін бұл аяқтасу керек end деп. Қазір select-тің ішінде жазып отырғанда осылай жазылады. Кейс. Сосын when деген мынау жаңағы шарты. Егер
nalga teng bolsa onda mınanı kaytar dedik. Al endi mınau else bul jañagı barlık şart orundalmaganda yani default degen men karaylas. Uksas osun men yani keyde biz bulay yazatmız. Mende işte case osun en sonunda default. Default tip. Jazgan menen birdey. Jañagı mına jerdegi kelgen else osun men uksas degen söz. Al endi mına jerde jañe de jazıp berge bolat. Ümün deyip yani ümün 1919'a teyim bolsa onda şağada nanday ıqıp körsetteysel yani osulay jalgas jaza berge bola beret mınau switch case degi switch ben uksas bolup tur nege osulay jazgan bilmedik bırak osunun zaanlığı solay bizde switch case arkılı jazatımız öte kolay red. Мына да өзгеріп кеткен case when болып өзгерген, бірақ қолдану негізінен ұқсас. Мына жерде шарты келеді, одан кейін осыған тең мәндері. Егер ешқайсысына тең болмаса, онда мынаған мынаны қайтарады деген сөз. Енді біз мынаны көріп, дұрыс па қате ма дегенді. Міне, жаңағы мына Афғанстан 1919 жылы тәуелсіздік алған, біз оны былай көрсетіп салдық. Осылай істеледі. Ал енді біз жаңағы мына жерде жазғанды біз switch case-қа өзгертелік онда қалай өзгертеміз дегенде бірінші бұла case деп жазылады. Одан кейін end case деп аяқтасады. Содан кейін барып біз мынарада таңдау жасауымыз керек. Бірінші when егер 10'a тең болса онда zin не істейміз біз case мына жерге шартын жазуымыз керек case num 1 егер 10'a тең болса онда zin set number мысалы 10'a тең болса біз 11 деп жазалық сосын бүгін 20'a тең болса әз бүгін 20'a тең болса онда zin set number тең 22'ге тең дейді мына жерде негізі мынаны қолданғанымыз дұрыс осылай жаза беруге бола береді. Одан кейін else деп ең соңында set number тең 0 десек мысалы. Әдет бойынша осылайсақ. Енді бұнда мынаны көрсетпей қояйық. Яғни case мәлім мәлім айнымал, содан кейін барып мына жерде сол неге тең. Яғни 10'a тең болса, онда біз 11'ге өзгерттік. Егер 20'a тең болса, онда 22'ге өзгерттік. Басқа жағдайда 0'ге тең дедік. Біз осылай switch case секілді таңдаулар жасай аламыз. Бірақ бұның сәл ұқсамастығы сол біздегі switch деген case-ке өзгертіп тастаған. Ал енді case-ті when-ға өзгерткен. Одан кейін қалған негізіне ұқсас. Мына жерде таңдау жасалған соң бізде мына екі нүкте келетін ал енді оның орнында мына жерде сынды жазған ал одан қалғаны ұқсас деген сөз бірақ бұда break деген нәрсе жоқ екен ал енді көрелік мына жерде бұған бір 10'a тең сыйып жазалық міне 31 болыпты деп шығып отыр. Яғни біз мына жерде мына 10'a тең болған кезде мынаның мәні 11'ге өзгеріп кетті деген сөз. Осылай таңдау жасаймыз. Ал енді біз бұрынғы үйренген C-Sharp-тағы IPS-пен негізінен ұқсас. Логикалық жақтан ұқсас. Бірақ қолдануы біраз ұқсамайды. Яғни бұда
Case bolsa end case deyip аяқтасу керек. If болса end if деп аяқтасу керек. Ал енді ішіндегі else else-лердің бәрі бұрынғы C# тіліндегіме ұқсас жүреді. Бірақ бұда else if болса, мына жерде қосылып жазылады екен. Мынада default деген жоқ екен. Есесіне else деген бар екен. Яғни құрттың атын жаңылтып малта қойыпты дегендей. Осындай кейбір тілдерде өстіп өзгертіп тастайтын бар, бірақ қолдану ұқсас. Сіз бұрынғы жағы IPS-лерді қолданып жүрген болсаңыз, түк қиындық жоқ. Егер шыныменен түсінбей барарсаңыз, осы MySQL-дің қолданбасынан іздейсіз болған, яғни IP қалай жазылады. Мына жерде жазылып тұр IP, мынау шарты, сосын сын деп арқылы артына жазылады. Егер ішінде else IP бар болса, осылай жазылады деп тұр міне. Else bar olsa osla yazılır. Sosu bu nacerde misallar var. Oslara karay sal gerek. Benim gözümde oslara karay salam. Ütken bunların çağı kalay yazılatın kere çattap jürü oyga saxtau degen miydi çağı şarşat çeret. Odan da kerek kezinde izdeyseniz oldu. Mesela MySQL'de ip kalay istedet. Olmasa MySQL'de case'i kalay kullanamız deyip осылай бір рет қарай салсаңыз болғаны. Кейс енді кейс. Бұл енді іздеу арқылы үйрену деген сөз.